Бүгінгі бағдарламада Ой-Қарағай шатқалындағы белсенді демалыс. Парапланда ұшу. Ешқашан ұмытылмайтын ерекше әсер. Әзербайжан тұрғындарының пікірінше, Заңғар таудың бөктерінде өткізген әрбір сәт бақытқа толы болады. Сәлеметсіздер ме? Орталық Азия мен Күнгей Кавказ аумағы дүниежүзінің түкпір-түкпірінен келетін туристерді асыға күтеді. Мұнда ұмытылмас демалыс өткізуге мол мүмкіндіктер бар. Тамылжыған табиғаты әрбір жанды таңғажайып әсерге бөлейтіні анық. Жуырда біз ЮНЕСКО-ның әлемдік мұралар мен тұрақты туризм атты жаңа бағдарламасын дайындау ісін басқаратын Питер Дебринмен сұхбаттастық. Оның ойынша, біздің аймақтағы туризм саласының әлеуеті зор екен. Ғалымдардың айтуынша, тау бөктеріндегі демалыс өте пайдалы. Ендеше, бүгінгі бағдарламамызды биіктігімен тәнтететін, құдіреттілігімен баурап алатын, саф ауасымен күш беретін және жағымды энергия сыйлайтын таудағы демалыс түріне арнауды жөн көрдік. UNESCO has with its partners ECOMOS and the University College of London have Лондондағы КОМАС ғылыми институты мен ЮНЕСКО Ұлы Жібек жолының 50 бағытын құрды. Қазіргі уақытта солардың ішінен үшеуі ерекше танымал. Екеуі номинацияға ілікті. Біреуі ЮНЕСКО-ның әлемдік мұралар тізіміне енді. Ол Қытайдан бастау алып, Қырғызстан мен Қазақстан аумағынан өтетін Тянь-Шань дәлізі. ЮНЕСКО Қазақстан мәдениеті мен мұрасының орасан зор маңызы бар екенін айғақтап отыр. Өйткені ол бір кездері қарқынды дамыған сауда-саттық дәстүрінен сыр шертеді. Мұндағы туризмнің әлеуеті зор. Өйткені Тянь-Шань дәлізі туризмнің бірнеше түрін ұсына алады. The trading tradition, the ancient tradition that has existed here over the millennia. So I think for tourism, there's a huge potential for tourism here with this Тянь-Шань corridor. Because it offers different kinds of tourism. We have cultural tourism. Атап айтар болсақ, мұнда мәдени туризм және экотуризм ерекше дамыған. Қазақстанның бай табиғи мұрасы Тянь-Шань тауымен тығыз байланысты екені анық. Сондықтан да Ұлы Жібек жолы бойымен жүріп өтіп, Қазақстанға саяхат жасаудан керемет әсер аласыз. Қазақстан Ұлы Жібек жолының торабында орналасқан. Қытайдан Еуропаға жіберілетін керуендер осы киелі мекеннен өткен. Сауда-саттық қарқынды дамыған. For those ancient trade routes to come from China to Europe. Tourism in Central Asia is growing. Орта Азияның туризмі дамып келеді. Осы орайда туризм саласы бай мәдениетімізбен тығыз байланысты екенін атап өткім келеді. The tourism assets that are in the Central Asian countries are either natural Орта Азия туризмінің басты құндылығы оның бай тарихы мен табиғатында. Сондықтан туризм мәдени даму индустриясын жетілдіріп, халықтың асыл мұраларын насихаттауға бағытталуы тиіс. That also reflect those values and that will then really improve the visitor experience but also reflect the very rich heritage that's here in Central Asia. Стране, которая по площади занимает 9-е место. Жер көлемі жағынан әлемде 9-шы орын алатын елдің сан алуан ландшафты бар. Осы орайда талғамымызға сай демалыс түрін таңдауға да мүмкіндік мол. Бурабай, Баянауыл, Шарын, Қайыңды, Шымбұлақ, Медеу, Көлсай көлдері біздің ұлттық брендімізге айналған. Дәл қазір біз Іле Алатау бөктерінде орын тепкен бір керемет жерге саяхат жасаймыз. Шаговой доступности от города Алматы. Өзіңізді ғажайып орман ертегісінің кейіпкері ретінде сезінгіңіз келсе, экраннан алыстамаңыз. Өйткені, біз кереметтігіне көз тоймас шатқал туралы әңгімелейтін боламыз. Ой-Қарағай Қазақстан аумағында орналасқан аса танымал шипажайлардың қатарына жатады. Бұл жерден жанға жайлы демалыс, көтеріңкі көңіл күй және қайталанбас әсер алатыныңыз анық. Примерно принимаем в районе 55 тысяч туристов в год. Біз жылына шамамен 55 мыңға жуық турист қабылдаймыз. Алайда 2019 жылдан бастап шипажай аумағы кеңейтіліп, инфрақұрылымы дамыды. Қазіргі уақытта бір жылда 150 мыңға жуық қонақ келеді. Примерно в самые популярные дни до 5000 человек одновременно. Әрине шипажай аумағының 5-тен 105 гектарға дейін кеңейгені демалушыларға қолайлы болып отыр. 2019 жылы шипажайдың тау шаңғысына арналған бөлігі 90 гектарға жетті.
Ол ұзындығы 15 километрге дейін созылып жатқан алуан түрлі трассалардан тұрады. Женгіл, күрделі болып трассалар бөлінеді емес пе? Осы уақытқа дейін 13 трассада қонақтарды қабылдап үлгердік. Алдағы уақытқа жоспарымыз тау шаңғысы инфрақұрылымын әрі қарай жетілдіріп, қонақтарға ұсынатын қызмет түрлерінің сапасын арттыру. Бұл жерге келгенде демалып жатқан жандарға назар аудардық. Осы орайда барлығының дерлік көңіл күйі көтерінкі екенін байқадық. Это был раньше пионерский лагерь, в котором я отдыхал. Бұл бұрын өзім демалған пионерлер лагері болатын. Арада біраз уақыт өткеннен кейін осында арнайы келіп отырмын. Заманауи шипажай көңілімнен шықты. Қызмет түрлері мен аумағы да күн санап кеңейе түсуде. Шаңғы тебуге де мол мүмкіндік бар. Керемет емес пе? Ну, классно стало, да. Расымен де, мұнда жылдың қай мезгілінде болсын қонақтардың толыққанды демалуына барлық жағдайлар жасалған. Инфраструктура досуга у нас складывается из двух больших блоков. Демалыс бағыты екі түрге бөлінеді. Біріншісі қысқы спорт түрлері, яғни шанаға міне аласыздар. Сондай-ақ шаңғы тебуге болады. Ал басқа мезгілдер туралы айтсақ, жыл бойы жұмыс істейтін аттракциондар бар. Ол арқан саябағы, сонымен қатар Тянь-Шань рухы деп аталатын саябақ. Дәл қазір шипажай аумағын аралап, саяхат жасайтын боламыз. Дегенмен, ғажайып орман ертегісі туралы бір бағдарламаның аясында айтып жеткізу мүмкін емес екенін жақсы түсінеміз. Для удобства передвижения по территории курорта. Шипажай аумағын қонақтар емін еркін аралай алу үшін электромобильдер қызмет етеді. Біз қоршаған ортаны қорғау мәселесін басты назарда ұстаймыз. Осы орайда экологиялық таза өнімдер мен табиғатқа зияны жоқ қондырғыларды пайдалануға тырысамыз. Қазір шипажайдағы балалар аймағынан өтіп барамыз. Ол оң жағымызда орналасқан. Балалардың белсенді демалысы үшін барлық жағдай жасалған. Кішкентай қонақтарға арнап түрлі байқаулар, экскурсиялық серуендер мен мәдени шаралар ұйымдастырылып тұрады. И вот здесь вы видите, у нас расположены коттеджи. Мұнда коттедждер орналасқан. Олар әртүрлі түске боялған. Қонақтар өзін қолайлы сезініп, табиғаттан күш жинау үшін еңбек етеміз. Сопровождала наших гостей на протяжении всего путешествия. Қадірменді достар, ал енді бірегей экологиялық қонақ үйге келдік. Бұл біздің шипажайдың мақтанышы. Бұл ғимараттар қарағайдың арасында бой көтерген. Осы орайда құрылыс барысында ешқандай ағаш кесілмегенін айта кеткен жөн. Аталмыш ауыл 2014 жылы әлемнің үздік экологиялық қонақ үйлерінің ондығына кірген. Қалың орман ішінде орын тепкен экзотикалық үйлерде тұру үшін туристер дүниежүзінің түкпір-түкпірінен арнайы келеді. Бұл ағаштың 700 жылдан астам тарихы бар. Ежелде бақсылар шатқалдағы ағаштар осы талдан тарады деп болжаған. Сондықтан ол аналық ағаш аталады. Бұл ағаштың жанына келіп, арман тілектеріңді айтсаң, міндетті түрде орындалады дейді. Егер қиналып, шаршап жүрсең де, сырыңды ақтаруыңа болады. Сонда күш жинайсың. Назар аударыңыздар, тау шаңғысымен айналысуға арналған шипажайдағы алғашқы орын дәл осы жерде ашылды. Содан бастап, қысқы демалыс бағыты дамыды. Ал мынау Орталық Азиядағы ең ірі арқан саябағы. Оның ұзындығы 500 метрден асып түседі. Аспалы құрылымдар мен жабдықталған бұл орын келушілердің қызығушылығын арттырып отыр. Ал қазір біз шипажайдың інжу маржанына таяп қалдық. Ол орман ауылы деп аталатын этникалық бағыттағы қонақ үй. Бұл ғимараттағы бөлмелер киіз үй тәрізді жасалған және онда коммуникация жүргізілген. Олай болса, өз көзімізбен көрейік. Осындай керемет киіз үйлерді шипажайдың көптеген орындарынан көруге болады. Яғни заманауи демалыс пен ұлттық нақыш жарасымды үйлесіп тұр. Ал қазір тағы бір бірегей киіз үйді көрсетейік. Ол несімен ерекше деген сұрақ туындауы мүмкін. Ендіше көрейік. Бұл киіз үйде спа орталық бар.
Яғни, біздің шипажайдың таңғаларлық орны деуге болады. Мұндайды басқа еш жерден көрмейсіздер. Тағы бір көрнекті орынға тоқталайық. Жер қойнауынан бастау алған энергетикалық бағана көк аспанмен таласып жатқандай. Сондықтан мұны күш жинайтын орын деп атайды. Келушілер тыныштықта отырып, өзінің арман тілектерін мықты энергия ағым арқылы жоғарыға жіберуге кеңес береді. Ал бұл ат орталығы. Мұнда 17 жылқы бар. Демек, халқымыздың сүйікті жануарына мініп алып, шатқалды аралап шығуға керемет мүмкіндік жасалған. В нашем конном центре есть услуга ипотерапии. Ат орталығымызда ипотерапия қызметі қарастырылған, яғни мүмкіндігі шектеулі балалар осында келеді. Терапияның толық курсынан өткеннен кейін бүлдіршіндердің денсаулығы бір шама жақсарады. Появляется способность двигаться и познавать жизнь по-новому. Тросы, которые мы видим, пересекают весь курорт. Сым арқандар бүкіл шипажай аумағына ілінген. Бұл Тянь-Шань рухы деп аталатын троллер саябағы. Ұзындығы жағынан Азияда бірінші орында, ал әлемде екінші орында тұр. Қонақтар құс шар биіктен бүкіл шатқалдың әсемдігін көріп, өздерін аспанда еркін қалықтап жүргендей сезінеді. Любоваться красотами ущелья и наслаждаться этим ощущением полета. Бірге болу бақыт. Ойқарағай шатқалындағы шипажайдың басты идеясы осы. Мұнда ғашықтар табысып, іскер жандар серіктестерімен қарым-қатынасын нығайтады. Біреулер достарымен кездеседі, басқалары отбасымен уақыт өткізеді. Ал ең бастысы, адам мен табиғат арасында байланыс орнайды. Халық байлықты сақтап, ұрпақтан ұрпаққа мирас ету жөнінде ойлана бастайды. Самым главным преимуществом, которое, как мне кажется, есть у нас. Тамылжыған табиғат және бірегей ландшафт біздің байлығымыз. Жаңа нысандардың құрылысын флора мен фаунаның ерекшеліктерін ескере отырып жоспарлаймыз. Экологияны қорғау үшін не жасайсыз деген сұрақ туындап жатса, біздің бюджеттен табиғи байланысты қалпына келтіру мақсатында жылына 1000 түп тал отырғызылады. Әр сәрсенбі және жұма күндері дәстүрлі түрде сенбіліктер ұйымдастырылып тұрады. Традиционно у нас. Бұл біздің күнделікті қызметіміздің бір ғана бөлігі. Территория проходит субботники, мы облагораживаем территорию. Табиғат аясында жұмыс істеудің маңыздылығы мен жауапкершілігін әріптестерім жақсы түсінеді. Забота о природе это для нас норма и большая ценность. А что интересного есть по другую сторону? Іле Алатауының арғы бетінде, яғни Қырғызстан аумағында қандай демалыс орындары бар екен? Бішкекке саяхатқа аттансаңыз, мұражай, концерт залдары, мейрамханалардан бөлек, тау бөктерінде орналасқан таңғажайып жерлерге баруды ұмытпаңыз. Өйткені демалыстың бұл түрі қайталанбас әсерге бөлейді. Таңғажайып сезім сыйлайды. Олай болса, Бішкектегі әріптесіме сөз кезегін берейік. Корреспондент Бішкек. Қырғызстан Кәусардай саф ауасы, тамылжыған табиғаты, көкпен таласқан заңғар таулары бар көрікті мекен. Бұл елдің мөлдір тұнық сулары, сан ғасырлық тарихтың куәсі болған мұздықтары, құпиясын қойнауына бүккен жерлері, сыра ашылмаған құздары жетерлік. Қырғыз жерінің жанға жайлы климаты, шырайлы шатқалдары, таңғажайып жағажайлары мен кең жазира даласы талайларды тамсандырып, тәнт етеді. Жасыл түске оранған белдеу, гүлдердің сан мың түрі жайқалып өсетін жерлері бар бұл ел, емдік қасиетке ие, термоминералды бұлақтары және қарлы асуларымен мақтаналады. Сондықтан туризм Қырғызстан экономикасының әлеуеті мол және ерекше маңызға ие салаларының бірі саналады. Тек Қырғызстанның ғана емес, бүкіл Орта Азияның жумаржаны ыстық көл екені анық. Ол әлемнің ең үлкен 25 көлінің қатарынан орын алады. Тереңдігі жағынан 7-ші орында.
көлдің өзі ағынсыз болса да, оған 80-ге жуық кіші өзен келіп құяды. 1600 метрден астам биіктікте орналасқанымен, ыстық көлдің суы тіпті, ызғарлы аяз бар қыс мезгілінде де қатпайды. Бірегей көрікті аймақ бүгінде Қырғыз Республикасының ең танымал туристік бренд ретінде қалыптасып, шетелдіктердің қызығушылығын тудырып отыр. В этом году также ожидается, ну, по крайней мере, увеличение на 10-15% всех туристов, которые к нам приезжают. Обычно ежегодно. Биыл мұнда келетін туристердің саны 10-15%-ға артады деп күтілуде. Жаңа қонақ үйлер салынды, туризм саласының білікті мамандары шақырылды. Жаңа қызмет түрлері пайда болды. Дәл осы жылы көптеген мәдени шаралар ұйымдастырылады деп күтілуде. Сондай-ақ, ыстық көл жағалауында классикалық музыка фестивальдері мен этнографиялық бағыттағы фестивальдер өтеді. Тағы бір айта кетерлік жайт, филармония, оркестр, театрлардың өнерпаздары осы жерге жаз маусымында арнайы келіп, туристерді еліміздің бай мәдениетімен таныстырады. Чтобы они показывали здесь, ну, то есть создавали какой-то доступ для туристов. Соңғы жылдары ел тұрғындары мен қонақтарының экстремалды демалыс түрлеріне қызығушылығы артып отырғаны байқалады. Әрине, бұған әлемдік үрдістің де әсері бар екені анық. Ол үшін елде барлық жағдайлар жасалған. Мысалы, тәуекелді аса қажет ететін, қорқыныш сезімін тудыратын орындардың бірі туралы айта кетейік. Ол Бішкекке жақын жерде орналасқан. Қазіргі уақытта мұнда шетелдіктер де, жергілікті халық та жиі келуде. Яғни, парапланеризмге деген сұраныс артып отыр. Бұл аспанда қалықтап ұшу мүмкіндігін сыйлайтын және қайталанбас сезімге бөлейтін керемет демалыс түрі. Ақша бұлттардың жанына баруды қалайтын жандар жетерлік, әсіресе жаз айларында сұраныс арта түседі. Алыс жақын шетелдерден қонақтар таңғажайып күйге бөлейтін параплан спортымен айналысу үшін арнайы келеді. And I like the weather here and... Маған бұл жердің климаты ұнады. Парапланға міну үшін келдік. Таулары, табиғаты, дархан пейіл халқы мені тәнті етеді. Жұбайым мен 2-3 ай сайын Қырғызстанға саяхат жасауды дәстүрге айналдырдық. Every 2-3 months we come always here. Отырыңыз. Қорқпаңыз. Е, отырыңыз. Параплан жерге қонатын кезде қолдарыңызды осылай ұстау керек. Ал аяғыңызды жоғары көтеріңіз. Келістік қой. Міндетті түрде осы шартты орындаңыз. Басқа еш нәрсенің қажеті жоқ. Ағымдағы нұсқамалық аяқталды. Қорғанысқа арналған заттарды кидік. Енді ұшқыш пен жолаушының белдіктері арнайы аспалы жүйеге бекітіледі. Сонымен стартқа дайынбыз. Енді ұшқыштың нұсқаулығын мұқият тыңдаған жөн. Кішкене артқа шегініңіз, аяқтарыңызды жерге мықтап тіреңіз. Жүгірдік деген бұйрыққа құлақ асыңыз. Санаулы сәттерден кейін құс ұшар биіктен таңғажайып табиғатты тамашалай аласыз. Сегодня мы приехали в горы, чтобы полетать на парапланда. Парапланда ұшу үшін тауға арнайы келдік. Бүгінге дейін осындай керемет әсер сыйлайтын спорт түрі бар екенін білмеген едік. Енді өзіміз үшін жаңалық аштық. Ұшар алдында ешқандай қорқыныш сезімі болған жоқ. Шөпке құласақ, денеміз ауырмайды деген ойдамыз. Мұндай ойын сауық түрін ұйымдастыру идеясы осыдан 10 жыл бұрын экстремге жаны құмар командада пайда болды. Олардың әр қайсысы көкте құстай ұшқысы келді. Ешкім коммерциялық мақсатты көздеген жоқ, ол туралы тіпті ойланбады. Алайда уақыт өте келе топ мүшелері басқалардың қызыға да қызғана да қарайтынын байқады. Сондықтан олар параплан мен шудармандайтын жандар үшін мүмкіндік сыйлап, бұл істі қолға алу керек деген шешім қабылдады. Сначала это был крик души, хотя бы... Бастапқыда жүрегіміздің қалауы осы болды. Я, біз ұшқымыз келді. Құс болып көкте қалықтауды армандадық. Алдымен парашютпен секірдік. Ол ұзақ уақытқа созылмады, өйткені, тең парашют спортында ұшаққа, ұшқыштарға тәуелді болатының рас.
ал параплан саған еркіндік сыйлайды. Осында келіп жайғасасың. Міне көк аспан, міне заңғар биік таулар. Кейіннен мұны коммерциялық негізде жасай бастадық. Енді кез келген адам құстай самғап, еркіндік рухын сезіне алады. Ощутить это чувство свободного полета. Әдетте мұнда күніне 10 адамға дейін келеді. Дегенмен құс ұшар биіктен қырғыз жерінің сұлулығын тамашалау үшін жүздеген турист ат басын тірейтін кездерде болады. Да, очень много туристов сейчас приезжают, да, немцы. Бұл жер шетелдіктердің ерекше қызығушылығын тудырып отыр. Мысалы, мұнда Германиядан, Біріккен Араб Әмірліктерінен, Ұлыбританиядан, Америка Құрама Штаттарынан туристер көп. Кейбір жандар өздерінің парапландарын алып келеді, әсіресе немістер. Алдағы уақытта жоспарларымыз жетерлік. Бұл ойын сауық түрін дамытып, жастарды осы спортқа баулуды көздейміз. Экстремальный, скажем, вид отдыха. Қырғызстан тұрғындарын белсенді демалысты сүйетін жандардың қатарына жатқызуға болады. Олар үшін барлық мүмкіндіктер жасалған. Бұған табиғат ананың өзі көмектескендей. Орман аралау, тауға шығу, суда жүзу, парашютпен секіру, парапланда ұшу. Мұндай демалыс кез келген адамды қайталанбас әсерге бөлейтіні анық. Ал енді Әзірбайжанның солтүстік шығыс бөлігін аттанайық. Шахдат тауларының бөктерінде Кавказдың ең әдемі, ең әсерлі жерлерінің бір орналасқан. Бұл аумақ Еуропа мен таяу шығысты байланыстырып жатыр. Дәл осы аймақта, дәлірек айтсақ, шамамен 1300 бен 3200 метр аралығындағы биіктікте ТМД-дағы танымал тау шаңғы курорты жұмыс істейді. Таудағы демалыс бұл саф ауа, экстрим және қозғалыс. Әзірбайжан заңғар тауларға бай мекен. Осы орайда уақытыңызды денсаулығыңызға пайдалы етіп өткізуге, әрі күнделікті тұрмыста кездесетін мәселелерді бір сәтке болса да ұмытуға керемет мүмкіндіктер қарастырылған. Белсенді демалыс демалыстың ең керемет түрі деп тегін айтылмаса керек. Ол мидың жұмыс істеуін жақсартады. Жұмыстан шаршаған жандар үшін таптырмас ем болады. Шахдак тауының бөктеріндегі бұл таңғажайып жерде елге танымал туристік орталық бар. Бастапқыда ол тау шаңғы курорты ретінде бой көтерген еді. Алайда жаз айларында да халықтың сұранысы жоғары екендігі байқалды. Сондықтан бүгінгі таңда ол жылдың қай мезгілінде болмасын, уақытты қызықты өткізуге арналған орын ретінде бағаланып отыр. Сонымен демалысты арқан жолға мінуден бастаған жөн. Мұндай жолдар бұл шипажайда жетерлік. Дегенмен жаз мезгілінде ұзындығы 1400 метрді құрайтын бір ғана бағыт жұмыс істейді. Осы орайда 1800 метр биіктікке көтеріліп, қайта түсу бар жоғы 15 минутты алатынын атап өткен жөн. Алдымен тау шыңына шығу мүмкін емес, ол дайындықты қажет етеді деген ой келеді. Бірақ оған ешқандай кедергі жоқ екеніне көз жеткізуге болады. Керісінше биіктікке көтерілген сайын жүрегіңіз толқып, 62 тамырыңыз тулап, керемет күй кешесіз. Тау жолдарымен жүріп өтуді ұнататындар үшін квадроциклдер ұсынылады. Жылдамдық, қозғалыс және экстрим. Я, таудың бірде өр, бірде еңіске құлдилаған бұралаң жолдарымен жүріп өтудің өзі қайталанбас әсер сыйлайтыны анық. Квадроциклге отырмас бұрын міндетті түрде кәсіби маманның нұсқаулығын тыңдаған жөн. Мотоцикл немесе велосипед сынды аталмыш көлікті басқару да тек сіздің қолыңызда. Ол ептілігіңізге байланысты болады. Квадроциклдің тежеуіші рөлінде орналасқан. Мұндай экстремалды серуен шамамен жарты сағатқа созылады. Алайда уақыттың қалай тез өтіп кеткенін тіпті байқамай да қаласыз. Сондықтан болар, квадроциклдің тізгінін ұстаған жандар бұл жерге бірнеше рет оралып, кезекке қайта тұрады. Айлаж дей бұл, мұны тестелейін бір басын. Бұрда да газ бар, баш бармағызан, бұны чоқ мөлкен сықмырыз. Мынау тежеуіш. Оны ақырын басасыз, ал мынау газ. Бұл автоматты беріліс қорабы. Оны қосудың қажеті жоқ. Тетік бір қалыпта тұрады. Алдыңызға тіке қараңыз, нұсқаушының соңынан еріңіз. Бұл демалыс орнында зиплайн аттракционы қызмет етеді, яғни адам болаттан жасалған жіңішке сыммен жүріп өтеді, ал жылдамдық бірте-бірте арта береді. Мұнда старттың екі нүктесі бар.
кеңістік құламаның ұзындығы 50 метр, ал мәреге дейінгі ұзақтық 200 метр. Қайталанбас әсер алу үшін осы қашықтықтың өзі жеткілікті екені сөзсіз. Қауіпсіздік туралы айтар болсақ, уайымдауға ешқандай себеп жоқ. Өйткені сақтандыру мәселесі жан-жақты қарастырылған. Басты талап өзіңізге деген сенімділік. Ал мынау шағын көліктер боб-карт деп аталады. Қараңызшы, бұл кәдімгі автомобиль болғанымен оның қозғалтқышы жоқ. Неліктен? Өйткені аталмыш көлік түрі қозғалтқышты қажет етпейді. Ол таудан еркін түсуге арналған. Бастысы электр негізінде жұмыс істейтін тежеуіштер ғана керек. Стартқа жету үшін арқан жолмен көтерілесіз. Жылдамдық сағатына 50 км қашықтыққа дейін жетуі мүмкін, ал тректің ұзындығы 1 км. Көрермендердің көпшілігі Segway деген не екенін жақсы білетін болар. Segway-ді қала көшелерінен, ірі гипермаркеттерден және порттардан кездестіруге болады. Бұл туристік орталықта да Segway-лер жетерлік. Екі дөңгелекті аталмыш құрал тепе-теңдікті қажет етеді. Сондықтан қауіпсіздік ережелерімен жақсы танысқан абзал. Segway қуаттандыру арқылы жұмыс істейді. Біздің нұсқаушылар тізе мен шынтақтарыңызға арнайы қауіпсіздік құралдарын тағады. Міндетті түрде каска кию керек. Қажетті жабдықтарды алғаннан кейін Segway-ді басқаруға байланысты нұсқаулықтармен танысасыздар. Бастысы тепе-теңдік ұстай білу. Алдымен алаңда тестілеуден өткіземіз. Одан кейін нұсқаушымен жолға шығасыздар. Бұл жиһазда таразылығы сақтамақ. Бәденнің таразылығын сақтамақ. Су төбешігінен сырғанау туристердің сүйікті демалыс түрінің бірі саналады. Күннің аптап ыстығында бассейнге 10 метрді құрайтын биіктіктен сырғанап түсіп, ұмытылмас әсер алатыныңыз анық. Демалыс орнында белсенді уақыт өткізуге арналған бірегей параплан бар. Әр түрлі биіктікті таңдауға болады. Ең биігі 2351 метр. Бұл нүктеден ұшу 25 минутқа созылады. Екіншісі ұзақтығы 25 метрді құрайтын 800 метрлік нүкте. Ал ең төменгісі 1600 метрді құрайды. Егер одан ұшатын болсаңыз, 10 минут бойы қоршаған ортаның ғажап көрінісін тамашалай аласыз. Параплан тізгінін қолға алғыңыз келсе, алдымен тәжірибелі ұшқыш барлығын жіті қадағалап, тексеріп, қауіпсіздік белбеулерін бекітетіні сөзсіз. Одеваем подвесную систему. Қауіпсіздігіміз үшін аспалы жүйені және аяққа арналған белбеулерді тағамыз. Ножные ремни. Ножные, грудная перемычка. Сондай-ақ адамның кеуде тұсына тағатын арнайы белбеулер де бар екенін ұмытпаған жөн. Одан кейін нұсқаушы парапланды жаяды. Арқан жіптерін тексереді. Оның айтуынша, бұл процесс аса мұқияттылықты талап етеді. Ұшу жылдамдығы сағатына 30 км. Осы орайда құс ұшар биіктіктен барлық көріністі камераға түсіру мүмкіндігі де қарастырылғанын айта кеткен жөн. Теперь себя надо пристегнуть, чтобы пассажир не влетел. Один. Біз Шахдаг тауының бөктерінде орналасқан керемет жерде уақыт өткізіп, жазғы демалыстың бүкіл рахатын сезін алдық. Бұл біз үшін ұмытылмас күн болды.
сөйтіп қайталан бас әсер, тамаша көңілкей мен қалаға оралдық. Қазақстан, Қырғызстан және Әзербайжан елдеріндегі белсенді демалыс түрлері сізді қызықтырды деген үміттемін. Сондай-ақ, Өзбекстан мен Тәжікстанның тамаша табиғаты да сізді таң қалдырып, таңдай қақтыратынын білемін. Ендеше демалыстарыңызды біздің аймақта өткізіңіз, өкінбейсіз. Сіздермен болған Colors of Asia бағдарламасы